Шпицберген аралы. Бұл әлемдегі ең суық жер. Қыста мұндағы ауа температурасы минус 50 градусқа дейін төмендейді. Қазір біз Лангир қаласындамыз. Күн райының суықтығына қарамастан, мұнда ағылып келетін саяхатшылардың саны жыл сайын артып келеді. Егер бірнеше жыл бұрын Лангир шахтерлар қаласы болса, қазір халықтың басым бөлігі туризммен айналысуға көшті. Себебі саяхатшылар аралға әлемнің түкпір-түкпірінен келіп жатады. Бүгінде жергілікті халық үшін бұл табысты бизнес көзі. Шпицбергенде маусым басталғанда күніне әуежайға туристке толы үш ұшақ қонады. Олардың көбін осында дамыған қысқы спорт түрлері қызықтырады. Негізінен ол шаңғы тебу, қарда жүретін көлікті айдау. Кейбіреулері шатыр жасап адам баспаған жерлерге серуендеп кетеді. Мұз үңгірлеріне барады. Қызығы, біз Лангирге келген алғашқы қазақстандықтар болып шықтық. Өкінші көре қазақстандықтар Шпицбергер арал туралы аз біледі. Бізде қызықты нәрселер көп. Итбалық, сойдақтысылар және ағайуларды көруге болады. Алайда бізге ақайулар кезіккен жоқ. Ол аралдағы жаһандық күн жылынуына байланысты екен. Қалада бұл жануарлардың жататын мұздықтары еріп кетті. Бірақ экстрим әуесқойлары Лангерде хаски иттеріне шана жегіп тебелады. Жалпы ит аралдықтардың сүйікті жануарының бірі. Ал ит жарысы өте дамыған спорт түрі болып табылады. Бұл көрініске куә болу үшін Еуропа, Қытай, ақш елдерінен келетін туристер өте көп. Жалпы норвегтер өте сабырлы халық екен. Лангерде қылмыс оқиғалары тіркелмеген. Полицейлер жоқ, көлік апаттары болмайды. Қаладағы тәртіпті бақылап отыратын тұлға ол Сусельман. Шенеунік негізінен ағайу адамға шабуыл жасаған оқиғаларды қарастырады. Ал ағайуды ату үлкен қылмыс болып саналады. Жол бойында бұл аңнан сақ болу жайлы белгі ілінген. Мұндай белгі басқа бірде-бір мемлекетте жоқ. Ал күн жылынуына байланысты аюлардың солтүстікке кеткендігінен қала саяхатшылар үшін қауіпті аймаққа айналды. Оған қарамастан әр үйде міндетті түрде бір немесе одан да көп мылтық болуы тиіс. Қалаға келетін туристер саны артып жатқандықтан оларды жайғастыратын қонақ үйлер саны да көбейіп барады. Демалушылар 4 жұлдызды отельге немесе гест хаустарға жайғасалады, бірақ бағалары арзан емес. Қала заңы бойынша ешбір қоғамдық ғимаратқа аяқ киіммен кіруге болмайды. Келушілерге кіреберісте арнайы аяқ киім дайындалып қояды. Шпицберген аралы өзінің қонақтарын мынадай керемет қонақ үйлерде қарсы алады. Саяхатшылар үшін итбалықтың терісінен жасалған орындықтар да қойылыпты мұнда. Жолдан шаршап келген туристер осы бөлмеде тынығып алғанша, келесі бөлмеде олар үшін неше түрлі тәтті тағамдар әзірленуде. Мына қонақ үйдің мейрамханасында тамақ көбіне су жануарларының етінен әзірленеді. Қожайыны Мэри Энн Дейл Лангир қаласында 18 жыл бойы тұрып жатқан іскер әйел. Нәзік жанды барлық тағамдарын өзі дайындайды. Норвегиялық тағамдарды әзірлей алатын аспазды табу өте қиын. Себебі мұнда біз кит, итбалық, түрлі балықтарды дайындаймыз. Қонақтарымның басым бөлігі итбалықтың етін жақсы көреді. Мэри Энн қалада әйел адамның жалғыз өзіне бизнесті жүргізу оңай емес екендігін айтады. Полярик кешенін туристердің сүйікті жерлерінің бірі ету үшін іскер әйел 15 жыл бойы қарқынды жұмыс жүргізді. Қазір оның қонақ үйі 4 ғимараттан тұрады. Мейрамханада аюдың мүсіндері, жасанды сарқырама, қысқы бау-бақша бар. Маған қонақтар көп келеді. Қалаға туристер ағылатын маусым ақпан мен қазан айларының аралығы. Қазан айында полярлық күн басталады. Әрине, мұндай көрініс барлығын қызықтырады. Шынымен де Арктика жерінде 2-3 ай бойы күн шықпайды, ал қалған уақытта түн батпайды. Бұл жергілікті табиғаттың өзіндік ерекшелігі. Ауа райының қатқыл болуына қарамастан қала тұрғындарының жүздерінен мейірім көрінеді. Норвегтер өте қонақжай, момын халық. Мінездері қазақ халқынікіне ұқсас. Арамызда генетикалық байланыстың бар екендігін дәлелдеу үшін Шпицбергенге біздің экспедициямыздың құрамында генетик ғалым Нұрбол Баймұханов келді. Ол бүкіл Норвегия жерін аралап, жергілікті тұрғындардың ДНК-ларын жинады. Алған материалдар Америка Құрама Штаттарындағы лабораторияға жіберілді. Нәтижесінде қазақтар мен норвегтер арасында генетикалық байланыс бар болып шықты.
бұл байланыс 17%-ді құрайды екен. Жоба Скандинавия Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асты. Келешекте осындай жоба тек бір елмен тоқталмайды, одан әрі басқа Скандинавияның елдерімен Швеция, Финляндия, одан әрі оңтүстік, солтүстік Еуропаның елдерімен байланыс құрып, осындай біздің жалпы адами байланыстарды нығайтудың мәселесі жөнінде жұмыстанады. Норвегиялықтар бұл тәжірибеге шынайы қызығушылықпен қатысты. 10 күн ішінде Нұрбол Баймұханов 50 адамға ДНК талдауын жасады. Мен бұрын бұқыралық ақпаратты құралдарына ДНК жайлы жоба туралы оқығанмын, бірақ Қазақстанда осындай жұмыс жүргізілетін білген жоқпын. Әрине, тәжірибеге қатысу мен үшін маңызды. Қазақ және Норвег халықтарының арасында генетикалық ұқсастықтың бар болғанына таңғалып отырмын. Әрі қарай аймақпен танысу үшін біз Лангерден 60 шақырым жерде орналасқан Баренцбург қаласына аттандық. Бұл экспедицияға біз Қазақ географиялық қоғамының мүшелерімен бардық. Баренцбургке тек қарда жүретін көлік немесе ит жегілген шанамен ғана жетуге болады. Делегациямыз 6 көлік жалдап, әлемдегі ең суық қаланы көруге бел буды. Баренцбургке кіргенде біз өзімізді кеңес дәуіріне оралғандай сезіндік. Өткен ғасырдан қалған ескерткіштер қалаға туристерді тартатын бас құрал. Очень большое переплетение разных историй, разных. Қалада тарихи жәдігерлер өте көп. Соғыс кезінде тұрған үйлер әлі сол қалпында. Мұнда танымал балерина Майя Плисецкаяның үйі бар. Хер мүйісіне барып қайтуға да болады. Жолының ауырлығына қарамастан жылына мұнда 13 мың саяхатшы келіп қайтады екен. Швеция тұрғыны Густава Андерсен де солардың қатарында. Ол бұрыннан Баренцбургке барғысы келіп жүргенін айтады. Мен Баренцбургке экспедициямен келдім. Әрине, осы жердің сәулеті мені өте қатты қызықтырады. Швецияда мұндай ғимараттардың көрмеппін. Баренцбург қалашығы 1924 жылы қаланған, ал 32-де оны ресейлік Арктик Уголь компаниясы сатып алды. Қазірде мұнда 500-ге жуық адам тұрады, олардың тең жартысы осы көмір шахталарында жұмыс істейді. Бүгінде Баренцбург қалашығы тек өзін ғана көмірмен қамтамасыз етіп қоймай, жылына 120 тоннасын экспортқа шығарады. Көмір өндірісі елді мекендегі басты кәсіп. Арктик уголь кәсіпорнын көргеннен кейін біз жергілікті мұражайға бағыт алдық. Ғимаратта тарихы 100 жылдан асқан жәдігерлер жиналған. Өңірде мекендейтін аңдар мен жануарлардың тұлыптары да бар. Әрине, бұл бұйымдар туристерді тартатыны сөзсіз. Мен қазақстандықтарға Баренцбургке келуге кеңес беремін. Осында жетудің өзі бір қызық. Осында келгенше біз нағыз Арктиканы көрдік. Баренцбург Норвегия аумағындағы ресейлік қала болғандықтан мұндағы халық қазақстандықтарды шын пейілмен қарсы алады. Біз Баренцбург қаласында болғанда отандық шаңғышылар экспедициясы Барнео бекетінен солтүстік полюске сапар шеккен болатын. Олар Арктика жерінде көк байрағымызды және Қазақстан халқы ассамблеясының туын тікті. Қазақ географиялық қоғамы ұйымдастырған сапар 6 күнге созылды. Біз батыл жерлестерімізді қарсы алдық. Сергей Бодров, Бахыт Карымжанов және Константин Орлов. Осы отандық үш экспедитор қазақстандықтардың ішінен алғаш болып солтүстік полюске аттанды. Ұйымдастырушылардың айтуынша түрлі қиындықтарға қарамастан бұл сапар сәтті жүзеге асты. Отандық экспедиция алыс сапарға 9 сәуір күні шықты. Барнео бекетінен солтүстік полюсті 6 күнде бағындырған шаңғышылар 14 сәуір күні Шпицберген аралына оралды. Ұшақтан түсе салысымен экспедиция мүшелері әсерлерімен бөлісуге асықты. Ұзақ сапардың қиындығымен қоса қызығы да болғанын жасырмады. Неделя безмолвных снежных пустынь. Біз бір апта бойы мұз үстімен жүрдік. Ол мұз кейде қақ бөлініп кетеді. Сондықтан ол жерде демалып, көзделуге де мүмкіндік болған жоқ. Тіпті жүріп келе жатып, суға түсіп кеткен кездеріміз де болды. Бірақ бұл бізді тоқтатпады. Барлығы 130 шақырым жолды еңсердік. Бұл экспедиция халықаралық Барнео бекетіне жыл сайын өткізіледі. Биыл да солтүстік полюске жерлестерімізбен бірге тағы бірнеше елдің шаңғышылары аттанды. Бірақ біздің отандастарымыз күніне 25 шақырым жол жүріп, әріптестерін артта қалдырды. Бұл тыңғылықты жүргізілген дайындықтың нәтижесі, дейді экспедиция мүшелері. Қазақ географиялық офисі
Рахмет айтқанда, достарым болды жанды. Бір-бірімізге көмектестік, қиындықтар болды. Мұздың сынықтары болды, айланы өттік, сулар болды. Сол еді, бәрі Қазақстандықтарға сәлем айтамын. Алға Қазақстан! Бұл сапар Қазақ хандығының 550 жылдығына, ел конституциясының 20 жылдығына, ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына арнайы ұйымдастырылды. Оның басты мақсаты Қазақстанды бүкіл әлемге танытып, еліміздегі бейбітшілік пен қоғамдық татулықты насихаттау болды. 2011 жылы біз алғаш рет оңтүстік полюске аттанған болатынбыз. Биыл солтүстік полюске бет бұрдық. Қазақстан және Қазақстан халқы ассамблеясының туын әлемге әйгілі мұздықтың үстінде тігу біз үшін үлкен абырой. Әрине, экспедиция мүшелері үшін бұл сапар ауыр болды. Алайда біздің шаңғышылар тобы намысты қолдан бермей жолды жақсы өтіп шықты. Экспедиция мүшелері келген бетте Шпицберген аралында Қазақстан кеші ұйымдастырылды. Ұйым мүшелері суық елдің тұрғындарының таңдайын біздің дәстүрлі тағамдарымызбен қақтырды. Бұл шараның басты мақсаты екі ел арасында достық қарым-қатынасты орнатып, шетелде Қазақстандағы қоғамдық татулық саясатын насихаттау болды. Солтүстік полюсте қазақтың кең дастарханы алғаш рет жайылды. Қазақ географиялық қоғамы Норвегияға жылқы етінде апарып, қазақтың сорпасынан дәм татқызды. Кешке келген бірде-бір қонақ естелік сыйлықсыз кетпеді. Арал ақсақалдарының үстіне шапан жабылды. Отандық танымал этнодизайнер Ырза Тұрсынзада да осы шарадан қапы қалмай, өз қолымен жасаған керемет бұйымдарын арал тұрғындарына жіберді. Біз лангерде қазақтың етін асып, бауырсағын пісірдік. Көздеген басты мақсатымыз Норвегия тұрғындарына қазақ халқының қонақ жайлылығын паш ету болды. Басқосуға тағы бірнеше ұлт өкілдері шақырылды. Сондықтан бұл достық пен татулық кеші деп айтуға болады. Менің ойымша біз табыстаған барлық сыйлықтар жергілікті халықтың көңілінен шықты. Өйткені бұған дейін бірде-бір ел осындай бай дастархан жайып қонақ күткен жоқ. Басқосу шыныменен қонақтардың көңілінен шықты. Мұндағы халық ешқашан қазақтың ою өрнектерімен әшекеленген сөмкелер мен аяқ киімдер көрмепті. Ал халқымыздың қонақжайлығы адамдарды таң қалдырды. Менің ойымша сіздердің тағамдарыңыздың дәмі керемет. Біз жылқы етін жемейміз. Бүгін бірінші рет дәм татып көрдім. Маған өте ұнады. Бұрын мен Қазақстан жайлы бейхабар болғанмын. Енді екі ел арасында осындай достық қарым-қатынас орнап жатқандығына қуаныштымын. Менің ойымша бұл кеш біз үшін шын мәнісінде мәдени ынтымақтастықтың бастамасына айналып отыр. Қазақ географиялық қоғамы бұл шараны елімізде аталып жатқан Қазақстан халқы ассамблеясының жылына арнап ұйымдастырды. Мереке барысында қонақтарға бізде 130 этностың тату-тәтті өмір сүріп жатқандығы айтылды. Шпицберген тұрғындары біздің дәстүрлерімізді жылы қабылдағандықтан ұйымдастырушылар Норвегияға тағы да оралып, ынтымақтастығымызды жалғастырамыз дейді. Бір апта ішінде біз Шпицберген аралы жайлы көп ақпарат алдық. Солтүстік полюс маңындағы аймақ түрлі қызықтарға толы, және де әлемдегі ең әдемі жерлердің бірі екендігіне көзіміз жетті. Осында алған әсер ешқашан ұмытылмайтыны сөзсіз.